Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер, Жетісу арнасының тікелей эфирінде сұралғы біз бастаймыз. Бүгінгі тақырыбымыз жарыңызды қалай еркелетесіз деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз әдеттегідей өзгермеген 417-57, қала коды 872-82. Олай болса, бүгінгі студияның қонақтарымен таныстыра өтейін. Облыстық ардагерлер ансамблінің әншісі әрі бишісі Шара Бөркеқызы бүгін біздің студияда қонақта. Келесі қонағымыз Жетісу келіндері орталығының мүшесі Ақнұр Сабыржанова. Студиямызға қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Уақыт бөліп келгендеріңізге тағы бір рет алғыс айтамыз, Шара Бөркеқызы. Енді жалпы тақырыбымыз жарыңызды қалай еркелетесіз деп аталады ғой. Шарапа, енді бұрынғы кезбен қазіргі кезді салыстыра өтсек, жалпы жарды қалай еркелету керек? Еркелеткен дұрыс па? Енді негізінде әрине, еркелеткен жақсы. Енді еркелету деген бар кішкенте баланы еркелетеді деген сияқты, бауырыңды, қарындасыңды еркелетеді деген сияқты. Енді еркелеткен, енді мына бүгінгі тақырыпқа байланысты, енді әйелі, ер адамды, ер адам әйелін еркелеттеген әрине. Енді жас кезінде мейлі қартайғанда да өзінің бірақ дұрыспен, орнымен еркелеткенге не жетсін. Еркелетудің өзде деген адамға деген ілтипат, жылылық. Әрине қуанып, марқайып қаласын еркелет. Кез келген адамға ұнайды дейсіз ғой. Иә, енді барлық үшін мен жауап бере алмаймын. Мысалы, мен үшін ұнайды. Жастар болсын, үлкен адамдар болсын, мен кейде көшеде келе жатып та бір үлкен адамдар, бір қолдасы, бір осы сонда әлтипатпенен еркелетіп жатса, мысалы, автобуста жолда келе жатқанда маған өте ұнайды. Апа, енді Шарапа, айтыңыз, жас кезіңізде жолдасыңыз еркелетіп пе, сізді қандай сөздер айтатын еді? Енді жас кезімізде де еркелет алғаш, енді кездесіп жүр, кейінде мұндаға дейінде еркелетіп жүрді. Енді менің, қалай еркелетіп? Менің негізі атым Шара, бірақ ешқашан Шара деген біздің Шара, біздің Шарка деп мені сөйтіп айтып отыратын, сөйтіп еркелетіп. Атыңыздың, есіміңіздің өзін өзгерту арқылы астарында бір еркелік, иә? Біздің Шаражан, Шаратай, біздің Шарка, біздің Шарка айтсын, енді дұрыс қой, енді Шарканың айтқан деп. Ал енді бір Шара деп айтқан бір естіп көрмеппін. Оның өзі маған мысалы өте сондай көңіліме қонатын, риза болып қуанып қалатын. Енді өмірде де көріп жүрміз ғой, мен ертеректе мысалы әжем, нағаш әжем қолында өстім деуге де болады. Енді нағаш атамды көрмедім, бірақ неге екенін білмеймін, апамдар айтып отыратын. Менің нағашы атам әжемді, өзінің аты Күнтай екен әжемнің, неге екенін білмеймін, атам Нұртай дейді екен. Сонда ойлап айтамыз еді, Күнтайды неге Нұртай дейді деп. Сон бір күні сұрапты қыздары, осы әке сіз неге Күнтай болса, сіз неге Нұртай дейсіз деп. Сөйтсе айтады дейді, күн дегенің ол аспанда ол күндіз ғана болады, ал енді түнде басқа уақытта ол күн, Күнтай деген менің, ол менің қасымда жүрген нұрым ғой, менің ана күнімнің нұры, сонда мен оны Нұртай деймін. Рахмет, Шарапа. Енді қазіргі жастарымыз қалай еркелетеді бір-бірін? Бүгін студиямызға Ақнұр деген қызымыз келіп отыр. Ақнұр, қош келдіңіз тағы да. Сіздер де қалай? Жалпы жастар арасында көбінде мен осы келін болып түскеннен бастап, күйеуім өзі жақсы еркелетіп, құрметтеп, сыйлап, сондай мағынада бір жағы менің мерейімді жоғарылатып тұрады. Ол кісі всегда маған балапаным, қошақаным, жалпы балаларымның анасы, отбасымның күні деген жақсы сөздерін, лебіздерін жеткізіп отырады. Сізге ұнайды? Маған өте қатты ұнайды. Дұрыс қой, енді жаңағы балаларының анасы болғаннан кейін, өмірлік жары етіп алғаннан кейін еркелету өте дұрыс сияқты. Бірақ қалай жаңағыдай барлығының көзінше бір-бірлеріңізді еркелетіп жүре берістер ме, жоқ әлде екеуіңіз жеке қалғанда ма? Ол кісі көбінесе жалпы отбасының алдында мені қысқартып, өзімнің атымды қысқартып еркелетіп, солай мәдениетті еркелетеді, және жеке ортада, өз ортамызда кәдімгі жақсы сөздерін, жылы лебіздерін білдіріп отырады. Және ол кісі өзінің анасының
еркелеткенін жақсы көргенді, мысалы. Кейбір отбасыларда енді андай кішкене не болады ғой, реніш болып қалады баланың жүрегінде. Сол ренішпен ол әйеліне де көрсетеді сол ренішті. Ал бізде олай емес, ата-енем де мені еркелетіп отырады, акөсім деп, балам деп, жақсы сөздерімен еркелетіп отырады. Соған қарай күйеуімнің де маған еркелеткені ұнайды. Енді Ақнұр, бұрынғы кезде жалпы ата-апаларымыз бірін-бірі еркелетпек түгілі жаңағыдай бір-бірінің көзіне тіке қарауға, я ата-анасының көзінше бір жаным күнім деп айтуға кәдімгідей ұялатын шыны керек. Ал қазіргі жастар үлкен отырма, кіші отырма жаңағыдай бір-бірін еркелете береді, я соған көзқарасыңыз? Иә, жалпы бұрынғы ата-бабаларымыз, әлемді жаулаған ата-бабаларымыз өте мықты, рухты кісілер болған ғой. Ал жалпы осындай кісілердің артында өте дана, сондай мықты, сабырлы әйел болған. Және сол әйел, сол ер адамды жақсы, былайша айтқанда, психологиялық тұрғыда да басқара білген. Яғни, демек, қазір басқара алмай ма? Оның астарында да бір еркелік бар деп ойлаймын мен өзім. Енді көрдіңіз ба, білдіртпей, ешкімнің көзіне жаңағы түспей, жеке қалғанда жаңағыдай. Ал қазір не, көшеде болсын, үйде қонақтар келіп жатсын, не болмаса үлкен апа-аталарымыз, әжелеріміз отырса да бір-бірінен ұялмай еркелете береді. Шарапа, сіздің ойыңыз қандай болған? Енді жаңағы көзқарасыңыз. Иә, басынан айтып жатырмыз ғой, еркелеткен деген әрине жақсы. Еркелеткен адам тұрмын, мал жануарды жақсы көреді мысалы. Еркелетіп жатсаң еркелеп, әлгі даже итекеш иттің өзде арылдап тұрған итті еркелетіп жүресің, ол да өзі сондай ризашылық болып жатады, еркелеткен жақсы. Ал енді біз енді адамыз ғой, сана сезіміз бейік деген сияқты. Сонда да адам екеміз деп ойымызға келген жасай беруге де болмайды мысалы. Енді қазіргі жастар деп айтатын болсақ, енді ертеректе енді бізде қыз болдық демекші, бізде жас болдық, бізде жақсы көрдік деген сияқты. Біз бірақ елдің көзінше әуелі бір-біріңді жаным деп құшақтап сүймек тұрып, бір-бірімізге көзіміздің астымен қарап, қолымызбен енді ұстас алмайтынбыз. Мысалы, ол кезде бір... Оның өзі бір тәрбие ғой. Тәрбие, иә. Ыңғайсыз сезініп, со, ақырын ғана өзіміздің былай емен ғана білдіріп, ешкімге сездірмеуге тырысамыз. Оның бәрі сый сияпат. Шарапа, енді жалпы сол кездегі тәрбиенің бәрі бір қазіргі уақытта бір көмескіленіп кеткен жоқ па? Қалай ойлайсыз? Жоқ, енді жалпы қазір жастарға осы дүниені айтса, қазір заман басқа, басқа болған. Иә, көбінесе жаңағы батысқа еліктеп жатады. Қалай ойлайсыз? Ол да дұрыс, енді жалпыға топырақ шашуға болмайды ғой. Қазіргі жастардың бәрі сондай, көргенсіз бетмен кеткен деуге де болмайды. Ішінде ибалы, сондай жақсы жастар да бар, түсінетін, енді түсінбейтін, ерсілеу, артып кетіп жатқандар да бар, не деуге болады. Мысалы, мен өзім кейде көшеде келе жатам, паркте келе жатам, аялдамада тұрам. Сонда бір жастарды көріп қалсам, рас, енді ренжим, ыңғайсыз, ерсі. Әуел басып, қасында тұрған кісіні менсінбей, біздің ана айуанның, жануардың артықшылығымыз сол емес пе? Өзіміздің сезімімізді білдірмей, ақырын, солай. Сонда басса бір-бірімен құшақтап сүйісіп жатады. Ол енді ыңғайсыз. Ондайда шыны керек, қастарына келіп, мен кішкене балаларды тәртіпке шақырамын. Балалар, мыналарым дұрыс емес, мен үлкен адаммын. Дұрыс қой, Шарапа. Енді қымбатты көрермендер, біз сіздерден қоңырау асыға күтіп отырмыз. Бізге хабарласыңыздар, жарыңызды қалай еркелетесіз деп аталады бүгінгі сұралғының тақырыбы. Біз тікелей эфирде жұмыс жасап жатырмыз. Телефон нөміріміз өзгерген жоқ, әдеттегідей 4017-57 хабарласыңыздар. Ал дәл қазір кезекті бейне сюжетке берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Әйел нәзік жанды, еркелегенді, жылы сөз естігенді ұнатады. Сондай кезде ер адамның түсіністік танытып, ықылас білдірген абзал. Себебі мұндай әрекет жарыңыздың көңілін көтеріп, тосыннан ұсынылған сыйлығыңыз, оны балаша қуантуы әбден мүмкін.
Сол сияқты орында айтылған бір ауыз сөзде, кез келген отбасында қарым-қатынасты нығайтып, бірлікті күшейтері сөзсіз. Жылы сөз, жан шуағы. Сондықтан өмірлік серігіңізге қошемет сөздер айту, арадағы сезімді нығайта түсет. Жарыңызды еріксіз жымитып, айналасын нұрға бөлейді. Тек асыра сілтеп, жасандылыққа бой алдырудан аулақ болған жөн. Қымбатты көрермендер, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Тақырыбымыз жарыңызды қалай еркелетесіз деп аталады, хабарласыңыздар. Енді шарап айтыңызшы, жалпы әйел үйдің көркі деп жатамыз, иә? Оған жылы сөзді жиі-жиі арнап, уақытымызды үнемі бөліп, иә? Жаңағы көңіл бөліп отыруымыз керек. Иә. Жалпы осы бір көңіл бөлудің өзі бір еркелетуге жата ма жалпы? Үнемі әйел адамға көңіл бөліп отыру керек пе? Себебі неде бұның? Енді айтып жатамыз ғой, әйел адам нәзік. Әйел адам нәзік жанды адам деген сияқты. Сондықтан әрине, тіпті өзің жолдасы ғана емес, ол үйдің ішіндегі үлкен адамдар кім болсын, ана кіші кешкеден еркелетіп, сондай бір жақсы көңіл бөліп жатса, әрине, оның бәрі кімге болса да жүрегіне жағып тұрады, көңілі көтеріліп тұрады деген сияқты. Ол әрине өте дұрыс деп есептеймін. Енді апа, кейбір адамдар былай айтады, мені еркелетпе, мені алдама деген сияқты. Еркелетудің өзін жаңағы бір алдап тұрған сияқты елестейді. Енді ол енді адам әрқалай ғой, әрқалай болады. Адамның ол мінезіне байланысты. Біреу жақтырмайды, біреуге ұнап тұрады. Сон сияқты енді адамның әлгі біреу жүрген адамды білесің ғой енді әлгі. Сырын білмеген атың сыртынан жүрме дейді. Енді онда да көрінген, мысалы, еркелетпейсің ғой, ішінде бірге жүрген, бірге араласқан. Қандай адам ұнатамын, ұнатпаймын, соның ғайына қарап, әне еркелеткенге не жетсін? Еркелеткен деген жақсы, кімді болса да. Өзіңі қосағын деген сияқты. Иә, Ақнұр, енді жалпы айтыңызшы, еркелеткеннен кейін одан самайын бір ерке болып кету деген болмай ма осы? Еркелеп кету деген қатты жоқ, менде себебі қатты еркелеп кетуге де уақытым жоқ. Екі балам бар, жұмысым бар, тұрақты, содан кейін де күніге еркелеп жүру маған ол қиын. Өмірімді күрделендіріп жібереді. Еркелемей қалсаңыз? Кейбір жұмыстарыма қатты еркелеп кетсем, үлгер алмай қалуы мүмкін да, мысалы. Ал еркелетіп қойғаны да ол бір жағы менің күнделікті көңіл күйіме байланысты болып тұрады. Енді қараңызшы, мысалы сіз үйреніп алдыңыз, иә? Жаңағы еркелетудің өзі бір жаңағыдай керек емес дүние деп ойлап қалмайсыз ба? Бір күні жаңағыдай жолдасыңыз сізге көңіл бөлді дейік, еркелетті дейік, бір күні ол кісінің жаңағы көңіл күйі жоқ. Не болмаса жаңағы жұмыста бір қандай да бір жағдай болып қалды. Сізді еркелетпей қалды. Бірден сіздің жаңағы көңіліңіз түсіп кетпей ме сондай жағдайда? Жоқ, енді әйел адам болған соң әйел адамның қырық шырағы бар дейді, жаны бар дейді. Соған қарай әйел адам түсінігі мол келеді ғой. Мен ер азаматым да. Барлығы сөйтіп айта аламыз ба, Ақнұр? Әрине, барлығын дей алмаймын, бірақ әзіргі жастардың арасында да оқыған, білімді азаматшалар, әйел адамдар бар ғой. Ол кісілердің де түсінігі осындай деп ойлаймын. Жалпы ер азаматты қашан қолдап отырасыз, психологиялық мотивация беріп отырасыз, сол кезде ер адам өсе береді. Енді жақсы, сізді еркелететін түсіндік. Ата-енеңіз де еркелетеді екен, үйде өзіңіздің ата-анаңыз еркелететін шығар. Енді жалпы ерке болып өстіңіз бе өзіңіз? Иә, үйде екі қыз баламыз, кішісі мен, үлкен әпкем, ол кісі де тұрмыста. Онда түсінікті болды ғой сіздің жағдайыңыз. Кішісі болғаннан кейін, иә. Ақнұр, қазір сұхбатымызды жалғаймыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қымбатты көрермен, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Сәлеметсіздер ме, қайырлы кеш. Саламатсыз ба, көрермен, өзіңізді алдымен таныстыра өтіңізші. Есіміңіз кім? Қай жақтан хабарласып отырсыз? Сіз жарыңызды қалай еркелетесіз? Мен әлі тұрмыс құрмағам, Ескелді ауданы, Қарабалық кентінен, есім Айя ұлым болады. Мен мына жақта қарап отырмын да, жаңағы жарыңызды қалай еркелетесіз деп. Бізде енді үйде менің әке шешем жаңағы апа айтып кетеді ғой, бір-бірінің атын өзгертіп
қана айтып сетет. Ал жаңағыдай жаным, күнім дегенін естімедім, бірақ дегенмен ол екі кісі бүгінде шаңырағын берік ұстап, жаңағыдай үлгілі отбасылардың қатарынан табылып отқан адамдар. Сондықтан үйтіп емірендей-ақ жаңағыдай үлгілі отбасын... Жеке қалғанда дейсіз ғой. Аха, үлгілі отбасын құрып, сондай болатын адамдар да бар. Енді аяулым, сіз тұрмысқа шыққаннан кейін онда жолдасыңызға айтатын шығарсыз, мені еркелетпе, маған ондай ұнамайды деген сияқты, иә? Енді оны уақыт өте келе көрерміз. Ал енді ата-анаңыз сізді еркелете ме? Иә. Еркелетеді. Қандай сөздермен еркелетеді? Құлыным, ботам деп енді еркелетеді. Сізге ұнай ма? Иә, әрине. Әкешін еркеле жүргенге не жетсін. Рахмет, аяулым, пікір қосып, сау болыңыз. Хабарласып жатқаныңызға сау болыңыз. Ақнұр, жаңа сөзімізден тоқтадық, е? Жалпы айтыңызшы, сізді еркелететін түсіндік, енді өзіңізде ерке, бір үйдің еркесі екенсіз. Ал сіз жарыңызды еркелетесіз бе? Иә, жарымды қолдап отыру мақсатында. Қолпаштап, еркелетіп. Қолдағанның өзі еркелікке жетті ма жалпы? Жалпы енді ол кісі де бір үйдің еркесі болып өскен кісі негізі. Үйдің ортаншы баласы. Ол кісіге ұнамай, бір жақтыртпай қарау деген болмай ма? Басында сондай жағдайлар болмады ма? Жоқ, ол кісі анасының еркесі болған ғой бұрын. Енді маған өтті да, енді мен тапсырып алып еркелетіп отырмын қазір. Дәмді тамағымды жасап, ол кісінің көңілінен шығуға тырысып. Жалпы келген кезде қолпаштап еркелетті. Иә, енді Ақнұр, қараңызшы, мысалы тұрмысқа шыққаннан кейін қыз балаларға көбінесе айтып жатады. Ер азаматтың анасы болуға тырыспа, оған өте қатты қамқор жасауға болмайды, себебі ол жаңағы сені анасындай көріп кетуі мүмкін дегенде сөздер бар. Сізде ондай жағдайлар жоқ па? Жоқ болғанда. Шектен тыс еркелетіп жіберсеңіз, енді білмеймін арты не боларын. Шектен тыс болғанда енді ұстамды түрде еркелетемін деп орнымен. Орнымен. Себебі былай ғой, енді анасы болып кетуге тырыспа деп жатсыз. Жалпы мен ол кісіден арамыз 4 жас болып тұр. Содан кейін де ол кісі көбіне қатты еркелікке үйтіп бойынсынып кететін кісі деп те айта алмаймын. Өзінің бір ер азаматқа тән бір мысы бар да. Керек жерінде басып қалады, керек жерінде айтып қалады, керек жерінде еркелетіп алатын. Керемет, керемет. Сізді экранның ар жағында көріп отырған шығар қазір жолдасыңыз, иә? Шарапа, енді айтыңызшы, қазіргі уақытта жастар отбасын құрмай тұрып ақ жаңағы бір-біріне жаным, күнім, айым деп деген сөздерді айтып жатады, иә? Ал бұрынғы кезде, иә, бұрынғы кезде ондай сөздерді айтпай, тіптен бір-бірін танымай да отбасын құрып жатты. Сол кездегі құрған жаңағы отбасылар жаңағы мықты болды, иә, кәдімгідей. Қазіргі кезде жаңағы отбасылардың осындай бір айырылысып кетуіне де, осындай бір шектен тыс еркелетудің бір әсері бар ма? Енді ол еркеліктің әсері деп айтуға болмайды. Ол енді адамның баласының өзінің сана сезіміне, тәрбиесіне, оның мінез құлқына байланысты, оның қандай ойы бар, болашақты қалай ол түсінеді. Енді Шарапа, қараңызшы, мынандай қыздар бар ғой. Тым ерке, мені ата-анам осындай еркелетіп өсірді, менің бетімді қақпады, маған керек затымды алып берді, не алғым келеді, соны алып өстім. Енді бірден тұрмысқа шықты, ол қалауың бәрі орындалмаса, жаңағыдай сен мен қалауымды орындамадым, мен ажырасам деген сияқты дүниелер айтады. Осының өзі бір жаңағы еркеліктің бір әсері тиіп жатыр ма деп ойлап қаласың. Енді ол еркелікте бар шығар, енді кішкенің тәрбиенің де нашарлығы шығар, өзінің кішкен ақылсыздығы да шығар. Мысалы, мен еркеледім екені, біздің кішкентай кезімізде, мен айтып отырмын ғой, мен әжем болды деп, нағашы әжем. Әжем, анам осы бізге құйып отырады ес білгенден. Міне, сендер қыз баласындар, ертең сендер жат жықтысындар, басқа үйге барасындар, осындай-осындай жағдайлар болады. Әлгі қайта шапқан жай жауман, қайтып келген қыз жаман деген, ол бізге ол қиын соғады, ұят болады. Сондықтан барған жерде сондай барған жеріңді сыйла, жолдасыңды сыйла,
деп сондай ақылдар айтып отыратын. Сосын кейін менің әжем көбіне айтатын, ертең ерте тұрғанда жадырап күліп тұр дейтін. Өстіп келгеніңе күліп тұр деп. Соны мен мысалы осы уақытқа дейін есімнен шығармай. Кейбір жамандар осы түнімен шайып, таңмен алып арысқандай болып, ертең ерте сыздап, осы кімге тесерге қара таппай, бәлездеп отыратын адамдар болады деп. Ондайда кішкене шыдамдылық танытып. Мысалы, менің өзім жолдасымда кішкене мінезі қиындау болды. Біреуде жалғыз өскен адам. Сол кейде осы ертегенде шынап отырғанда, сонда айтады ғой, сонда мен басқа бір өзіне бір ұнайтын бір әңгімелерді айтып аяқ астынан, осы анау қалай, мынау қалай деп түк болмағанда бір әңгімелер бастап кетсем, бір уақытта қарасам жадырап, күліп, ештеңке болмағандай осы сөйтіп кетеді. Ол бір, сонда ана көңілін, мысалы, тек қана ер адам әйелдің ғана көңілін таппау керек. Әйел адамда, ер адамды кішкене көңіл бөліп, қас қабағына қарап, қалай келді, жұмыстан келгенде де шаршап келдің, не жаңалық, анау мынау деген сияқты, әйел де ер адамға ылғи да көңіл бөліп отыру керек. Мына орыста бір мақал бар ғой, еркектің жүрегіне әлгі путь к сердцу, через желудок дейді. Сондықтан, мысалы, ер адам енді, ер адам болғаннан кейін, ең бірінші кезекте шаршап келдің ғой, мен өзім сөйте тұрмын, ертең-ерте шай ішіп ала салысымен түске не пісірейін деп, өзіңе не ұнайды. Сон кешке жақ не жейсің, сөйтіп тұратынмын, сонда мен шешем күлетін, сен ертеңгі шайды ішесе уже түскі тамақтың қамына кірісесің деп. Мен айттым, апа енді өйтпесе болмайды ғой, бәрібір біздің шаруамыз енді ол деп. Сондықтан көңілден қалатын соған деп, бопты маған мына бір тамақты пісіріп жібер, жарайды мына тамағыңды жақсы екен деп, уже көңілі көтеріліп кәдімгідей сөйтіп қалады. Әне ол соның өзі де, мысалы былай қарап тұрсаң, түкке тұрмайтын күнделікті бір не жағдай болғанменен соның өзі адамның көңіл күйін көтеріп, кішкене сөйтіп қалады. Ер адамды да көтермелеп отыру керек. Кез келген ашуланып тұрған адамға бір-екі жылы сөзіңді айтсаң, бірден жаңағыдай көңілі көтеріліп жақсы. Ол да бекер айтылмаған, қазақтың әр мақалының өзі тура онымен айтылған ғой, мысалы орынменен ыңғайына бар. Енді Шарапа, рахмет. Енді Ақнұрдан сұрайықшы. Ақнұр, жалпы еркелету деген бұл екі жастың ортасындағы жаңағы ерлі зайыптылардың арасындағы жаңағы дүние емес, иә? Мысалы, ата-анасы баласын еркелетеді, иә? Жаңағы апасы немерелерін еркелетеді деген сияқты, иә? Осы жөніне кішкене тоқталсақ. Иә, осы тұрмыста болған күннен бастап екі баланың анасымын. Жалпы екі балапанның да әзір үйден жұмыстан кіріп келе сала мен еркелетеді ау деген бір көзінен лапылдап нұр шашып жүгіріп келеді алдымнан. Анашым, анашым деп құшақтап алып қолымнан, кейде бос келіп қалсаң ұяласың баладан. Еркелетіп оларды иіскеген кезде мен энергиям одан ары тасып, жұмысқа деген құлшынысым оянып кетеді. Аха, жұмыстан шаршап келесің ғой. Сөйтіп тамақ істеуге кірісіп кетемін, келе сала олардың да еркелегені маған бір не болып тұрады да, мотивация болып тұрады, күш беріп тұрады. Оларды еркелетсем олар одан ары қуанып мәз болып кетеді, бірақ шектен тыс еркелетуге де баланы болмайды. Енді осы турасында айтайық, мысалы кейбір ата ана болады балаларын тым еркелетіп жіберген, иә, сөз түсінбейтін болады, жаңа қонаққа барған кезде де жаңа ата анасын тыңдамай осы тым еркелетіп жіберген балалар кейін ата анасын тыңдамай кетеді деген кездестер ме? Ол да болады, иә, ондай да болуы мүмкін. Ол да болады, бірақ бәрін уақытыменен тәрбиелеуге тырысып, мысалы жаңа еркелеткен дегеннен шығады. Мысалы мен енді балаларым бөліп тұрады, келін балам анда санда Алматыда тұрады, қонаққа барып отырамын. Сонда мен екеуінің бір-біріне қарым қатынастарын қарап отырам да, байқап отырам, ана қалай екен. Сонда ана келінім балаға жылы сөйлеп, балама көңіл бөліп, балама сонда бір не ішесің, не жейсің деп, ана киімдерін түптеп алып келіп, киіндіріп. Сіз рахаттанып отырасыз ғой, сөйтіп отырсам маған сол ұнап отырады, керемет ұнап отырады. Мына киімді киесің ба, мына көйлегіңді түптеп қояйын ба, қайсың киесің, енді түске не жасап қой, не сап берейін, тағы салайын ба деп тұрса, мен анандай жерде отырып соған өзім риза болып көңілім көтеріліп сөйтіп отырамын. Енді сондай кезде бір ұлыңызды қызғанып кететін жағдайлар болып тұрмай ма? Жоқ, ешқашан қызғанбаймын.
Неге қызғаным? Ол оның сүйген жары, мен оның анасымын. Сондай жаңағы аналар бар ғой қазір? Енді ол дұрыс емес. Мен мысал анамын. Бала мен жақсы көреді, оны мен білем, мені сыйлайды. Мына жерде ол оның жары сүйіп алған. Өмірлік қосағы. Мен соған рахаттанып, өзім қуанып отырам. Шыны керек. Осы риза боп. Ана балама көңіл бөлген сайын. Шарапа, өзіңіз балаларыңызды қалай еркелетіп өсірдіңіз бе? Енді бәлендей аса қатты еркелеттім деп айта алмаймын орны менен. Еркелететін кезде еркелеттім. Қатал болдыңыз ба? Аса қатал да болдым деп айта алмайды уақыты менен. Шарапа, енді Ақнұрдан сұрайықшы. Сіз кейін балаларыңыз тым еркелеткеннен кейін жаңағыдай тыңдамай, анасының сөзін бір ауыз құлағына аспай тыңдамай кетеді деп ойламайсыз ба? Иә, кейде бір сондай ойларым болады. Олардың балалар мінезі әзір ауытқып тұрады ғой. Телевизордан түрлі нәрселерді көреді, мультиктарды көреді. Сол жерден де сабақ алып кетеді бізден қарағанда. Үйде көп болмаймыз ғой. Жалпы осы тұста баланың тәрбиесіне қатты мән беру керек. Еркелету бір бөлек жалпы. Оны да соғып та алу керек. Ұрсатын жерінде ұрсып та алу керек деп ойлаймын. Бала бір қалыпты болу керек. Тым ерке болып кетсе де болмайды. Енді менің ойымша анасы баласын еркелету керек сияқты. Ал әкесі керісінше біраз қаталдау болса, балада еркелік те болады, қаталдық та болады, тәртіп те болатын сияқты. Дәл қазір жарнамаға үзілейік, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыс бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Саумал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Қадірменді көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар, қоңырау күтіп отырмыз сіздерден. Байланыс нөміріміз 4017-57, қала коды 872-82. Енді Ақнұр, айтыңызшы, жалпы еркелету деген бізге шет елден келген әдет емес пе? Жоқ, олай ойламаймын. Себебі қазақ халқы текті, ең білімді саналы ұрпақтардың несіміз бабаларымыз сондай кісілер болған ғой, сол кісілердің біз ұрпағымыз. Ол кісілерде де болған шығар еркелету. Жалпы апамызды айтып отырған сияқты. Иә, жаңағыдай еркелеткенді жиі ести бермейміз. Жасырын түрде, сөзді астарлап деген сияқты. Жаңа шарапамыз өз айтып отыр, шарка деген сияқты. Бір атына бір, енді қазіргідей бір жаңағыдай оғаш, жаным күнім деген сияқты. Анасы мен әжесі көбінде еркелетіп отырған Абай атамызды. Жалпы өзінің әкесі кішкене суықтау, қабақтанған. Соған қарай ол кісі текті, сондай білімді, жалпы көрсеңіздер. Солай ойлаймын енді, жалпы ата әженің тәрбиесін алған бала болашақта жаңылмайды, қандай жолға түссе. Енді Ақнұр, айтыңызшы, жалпы қазіргі кезде сөзбен еркелету көп болып кетті ғой, соның кесірінен жаңағы қаншама алданып қалған қыздарымыз да жетерлік. Өтірік сөзге. Осы еркелетудің өзі бір
өтірік айтумен бір алмастыра аламыз ба? Қалай ойлайсыздар? Ондай да болады. Өтірік шын мәнінде ол өз басқа адам болғанменен бетіне басқаша өтірік сөз берген көрсетіп, осы. Иә, ондай да болады. Ол енді ол адамға байланысты ғой, мысалы. Енді ана жаңада айтып отырмын ғой, елдің бәрін басып қаралауға болмайды, неше түрлі адамдар болады. Ол өзінің шын бет пердесін көрсетпей, өтірік сол ана адамды өзіне қаратып алу үшін неше түрлі құйтырқыға баратын адамдар болады. Енді бірақ ондайдан құлай сақтасын деп отырамыз ғой енді. Ондай адамдар да бар. Жоқ деп айтуға болмайды. Ал енді шынайы таза адамдар бар, шын көңілменен еркелетіп, мысалы деген ондайлар да болады. Мен енді өзім қарап отырсам, ертеректе біз енді көбіне шешемізге қарағанда әкемізге еркелеп өстік. Әкеміз енді сыртта жүрді, сол енді шешеміз кішкене қатқылдау, қаталдау болды. Бір жаққа енді қызымыз ғой, баламызға ойнап киноға барайық, бір жерге барайық десек, кішкене шешем байқыбан әкелеріне сұраңдар деп сөйтсіп, әкеміз айтады, жарайды жарайды, енді барып келсін, енді қойшы, енді шешесі енді бала ғой, оларды енді қыдырып келсін, өмір көрсін, олар енді өсіп шықпайтын болса қайдан өмір үйренсін, енді бопты бопты, енді деп жарайды бопты, енді ана әкелерің барсын деп жатыр ғой, енді байқаңдар деп шешеміз сөйтіп жататын. Сонда қарап отырсам, екеуі ақырыны біріне бірі сілтеп сол екеуіне иә сол ана шешем былай жібермегенсіп қатқылдау болғанменен әкеміз қой енді деп бір бірімен ақылдасып сондай сол екі ортада ол да бір тәрбиенің бір түрі сияқты. Мысалы ондай да жағдайлар болып жатады. Кейде енді шешеміз бар десе қайда кетіп бара жатыр, тағы неге сен ылғи жібере бересің ба деп әкемнің бір кейде сөйтіп қалатын болады. Ондай да жағдай болып жатады. Сондықтан енді дегенмен де біз енді жаңада айтып отырмын ғой, енді әкемізге қарағанда шешеміз кішкене қатқылдау болды деп. Енді өмірде әрқалай болады ғой. Кейде мысалы шешең жұмсағаға көңілі болған. Әкеңіз анаңызды еркелетіп отыратын ба? Еркелететін. Біздің аты Зілеша, біздің сықаң, ана апаңнан сұр, ана апаң айт, апаңмен ақылдас деп. Сон осы мен шешеммен ешқашан ештеңке ақылдаспай сөйлеспедім. Расымен де Шарапа, бір адамға есімін жаңағыдай атап айтқаннан көрі жаңағыдай бір еркелетіп, жұмсақ қылдырып, жылы қылдырып айтсақ кез келген адамның бір көңілі көтеріліп қалатындай. Енді еркелетуге келсек, Ақнұр, жалпы жолдасыңыз үнемі еркелетіп отырады дедіңіз. Кейбір кезде осы бір өтірік еркелету деген дүниеде болады. Соңғы кезде бірден байқап сезіп қоясыз ба? Неге бұл мені жаңағыдай алдап тұр деген сияқты ой келмей ме арасында? Кейде ана ақшаның проблемасын шеше алмай қаламыз ғой. Сол кезде еркелетіп мен жеңіп кеткісі келіп кетеді. Болады, ондай тұстары болады. Бірден сезіп қоясыз. Енді әйел адам бәрін сезгіш келеді ғой. Иә, сезімтал келеді, иә. Сезіп қоясың. Нәзік сезімтал келеді. Нәзік сезімтал. Ойымдағы кішкене болмай тұрса, апам айтып қоямын ақырын, ол кісі де осылай жасайық деп, сөйтіп ол кісі де қолпаштап кетеді. Содан кейін апам көрініп тұрғаннан кейін ер адамым да қайтеді, көніп кетеді. Демек, бұл жерде әйел адам қу болып тұр ма? Қалай? Иә, әйел адам қулығы десе де болады, немесе әйел адамның андай бағындырғысы келетін қасиеттердің бірі ғой, былайша айтқанда еркелетіп алып ақырын өзі де өзінің өз дегенін бәрібір істету аяғында. Иә, енді ол да бір жағынан жаман емес, дүрсе қоя беріп айқайлап ұрысқанша ақырын соны. Енді Шарапа, соның өзі бір жаңағы қулыққа басу, иә, алдап арбау деген сияқтыға келіп тірелмей ме? Енді аса алдап арбау деуге де болмайды. Мысалы мен де енді өзім айтып отырмын ғой, біз жеті қыз бір ұл болдық. Сонда ана тәтемдерге, ана жездерлеріме қарап отырамын ғой, өмір болғаннан кейін қызық. Енді үлкен жезден бір жаққа барғысы келіп бірдеңе неткенде өзінің біздің шәпең не дер екен, шәпең айтып жіберсін деп тәтеме бір бұрышын беріп қойып, сөйтіп тәтем сол көңілденіп кетіп сөйтетін. Ана екінші жездемде, ой, Әлпешке біледі біздің, Әлпешке не дер екен деп екінші жезде. Ал енді үшінші әкпем қызық, Айтмұхамбет деген ағаны әйтек дейді. Атымен ешқашан атаған емес. Оның өзінде астарында еркелету жатыр. Ал енді аға болатын болса, енді жезелеріміз бәрін аға дедік, Әлтөш дейтін. Мысалы сондай сондай міне еркеліктің өзі бір біріне жарасып та тұратын. Соны біз әуелі
өзерін тура аттарын айтпай, со тәтемдер бір-бірін қалай еркелетіп, солай, ой тәте әлгі айтоққа шын келеді, деп, ағада демейміз, айтоққа да жұр, деп, сұсынген, ой, алтеш, ұрасында данам не болып жатыр өз, деп, аға сүйті отыратын, сондай да қызықта болып жатыр, сұсынген, тағы бір жездем, ана, ай, аты Рауза, менің әкпемін шықашын Рауза деген есіп, біздің Рау деп отыратын, сұн күлетіңіз, сұн өзері қызық енді. Ана Светлана деген сіңілім болды, оны жолдасын аты Оразқан, оны біз бәріміз опан дейміз. Неге екен? Соған үйреніп кеткен, а Светті Севен дейді ғын, Светлананы. Сонда оның өзі адамға бір жылы, жақсы, бір жақнырақ, бір есіліп тұрады. Шарапа, енді біз өзіміздің ойымызмен бөлісіп отырмыз. Ал жалпы қала тұрғындары не дер екен? Біздің редакторларымыз қала тұрғындарынан сауалнама алған еді. Экранға назар аударып, соны көріп алайық. Сіз сүйіктіңіз қалай еркелетеді? Өзімнің атыммен айтады, Жанка деп. Жанын деп еркелетеді. Еркелетеді? Жүйе еркелетпеймін, зачем еркелетеді? Біз Совет үкіметінде еркелетеді деген болған жоқ қой. Жұмыста қолымыз демейді, кешке жиналамыз, еден кет қаламыз жұмысқа. Еркелетпеймін. Еркелетеді. Жаным дейді, махаватым дейді. Сізді қалай деп еркелетеді? Аса ондай сөз айтпайды. Байқағанымыздай кәдімгідей, Совет үкіметі кезінде жаңағы өмірге келдік. Сол кезде өмір сүрдік, біз ондайды білмейміз деп жатыр. Жалпы расымен де үлкен кісілер аса бір-бірін еркелете бермейді. Енді жақсы сөз жарым ырыс деп жатады, жақсы сөз жанды жадыратады деп жатамыз. Енді кейбір кезде ашуланған сәттерде бір қатты сөз айтып қалатын кездер болады, ауыр сөз деп айтып жатамыз. Енді мұндай кезде не істейміз? Еркелетіп артынан жаңаға ауыр сөзімізді жуып шаямыз ба, жоқ әлде қалай істейміз? Мұндай кезде жаңа Шарапамыз айтып кетті ғой, асқазанынан жол табамыз, жақсы дәмді тамақтарымыз жасап, көңілінен шығуға тұрсамыз. Ата-енеміздің де, жалпы ер адамымыздың да. Бірақ ашуланатын кездер болады, ер адам болған соң болады ғой. Өмір болған соң. Қалай жаңаға әрекет жасайсыз сол кезде? Дәмді тамақ пісіресіз бе? Енді балаларым мен кіріп, көңілін көтеруге тұрсам, апамыз айтпақшы жақсы бір әңгіме бастап кетуге тұрсам, болашақта осылай жасасақ деп. Ал сізді ренжітіп қойса? Мені ренжітіп қойса, менің қайтуым... Мен қиынмын дейсіз ғой, әлде тез бе? Қайтуым тез, кешірем, дерек үшім, андай қатты не сақтай алмайым. Болмай ма, мен қазір келісі кешірсем, ертең күні тағы бір ренжітіп қояды, одан кейін тағы кешіреді деп ойлайды деген сияқты. Ол кісі енді қатты жиі ренжіте береді деп айта алмаймын. Бірақ кейде отбасы болған соң ыдыс аяқ сыңғырламай тұрмайды дейді. Онсыз болмайды. Ондай сыңғырлаған кезде өзімде дабыл қағып, осы жан таппай бәрін жасап жіберуге тырысып, ол кісінің көңілінен шығып кетуге тырысып, сондай амалдар, тәсілдер, әйел адамның бітпейтін тәсілдері көп қой, соны пайдаланамын. Иә, тағы да қулыққа саласыз. Жаңағыдай сіздің үйішіңіз, бізді көріп отырса, хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер, жаңағыдай жарыңызды қалай еркелетесіз деген сауалға бір пікірлеріңізбен бөлісеңіздер дегіміз келеді, қымбатты көрермендер, хабарласыңыздар. Шарапа, енді жаңағыдай жағдайда не істеу керек? Енді, мысалы... Артынан тез арада жуып шаю керек пе? Жоқ әлде, әдетке айналып кетеді деп. Тұп-тыныш отыра беру керек. Ол да мұна жағында, мұна жағында, бұлайда болуым кім. Мысалы, мен өзім ондай жағдайды үндемей құтылам әлгі. Үндемеген үйде беледен құтылат деген сол. Мысалы, мен айқайлап бір кеде болады ғой, бір жөн бар, жөні жоқ, бір айқайлап бір дөрекленіп кетеді. Ол кезе үндемей тым-тырыс естімегендей болып отырам. Сосын ақырын үндемей орнынан тұрып кетем, ештеңке болмағандай. Сосын сөйлеспей қоям сол күні. Үндемей қоям, ақырын тамағын алдына қоям да шығып кетем, артынан кейін өзім ішем, бір күн сөйтіп жүрем, сосын кейін қарасам, өз қайта-қайта маған бүйтіп қарап қояды. Не болып қалды дегенде, жарайды енді, болды енді, жарайды енді, болды. Енді болды енді, мен енді атып кетіп қалған шығармын енді деп, сөйтеді, сосын кейін барып, тағы да үндемеймін, енді болды дедім ғой енді, жарайды енді деп сөйтеді. Сіздің кейін бар, енді күлші енді. Шарапа, енді сізде бұл жерде құл қаз асып тұрған сияқтысыз. Соны мен әлгі мен көбіне сол, ол ғай қайлап ашуланып тұрғанда,
мен оны өшпөйбөгө тырысам. Сусынген бирденген жала жаап турганда да мен алга айтады ғой, өзімді өзім ақтап әлгі оправдывайся дейді ғой, үндемеуге тырысам. Сосынген артынан кейін бір күні өзі бір көңілді мамыражай бір әйбет отырады ғой, сол кезде әлгі әңгімені бастайм. Бастап айтасыз. Әй көке, анадағы әңгімені мынау мынандай емес, мынауың дұрыс емес, мені ренжіттің, екінші олай болмайды. Солай ма, солай ма, жарайды боп дейді. Мен байқамай қалдым деп. Шарапа, енді жаңағыдай көбінесе үлкен кісілер бала сияқты деп келеді, иә. Жаңағы кішкентай сыйлыққа да балаша қуанып жатады деп айтып жатады. Енді үлкен кісілерді еркелеткен қаншалықты дұрыс балаларына? Мысалы, балалары үлкен өзінің ата-анасын еркелетіп жатса. Енді білмеймін, мен өзіміз бала кезімде ой, біздің бірденгені бір папам бір бірденгелерді жасап келсе, о, біздің папа деген керемет қой, осындағы, о, мынау екінің бірін қолынан келмейді, мынау қандай керемет дей. Деп марқайтып тастайсыздар. Сөйтсек, осы миығынан жымиып, о кісінің өзі әрлі екі беті қып-қызыл, осы қуанып, солай ма, солай ма, балалар ұнады. Әзіқа бергіш, мына балаларға мынау ұнап жатыр өзі деп. Әкеміз кәдімгідей үлкен адам марқайып сөйтіп қалатын, көрдің ба мінекей? Мысалы, соның өзіне. Сіз біз бір-бірімізге қарап бетіп қалап, күліп қоятығымыз, бала сияқты папамды қараш деп. Сол сияқты әргімде де енді үлкен адам болса да бір балалық мінез деген болады. Иә, енді Ақнұрдан сұрайықшы осы жайында. Енді сұрағыңызға келейін. Мысалы, ата-анасын еркелету балалары қаншалықты дұрыс? Енді балалары өз мамамды, мен, например, анамды қатты еркелетіп отырамын. Енді қатты болғанда ол бұл жалған дүние ғой, бір күні біз де осы дүниеден кетеміз. Кім біледі, ол кісінің де жарты ғасыр өмірі өтіп кетті, қорқамын. Сондықтан хабарласып, жылы сөздерімді аямай, не ішіп жатсыз, не киіп жатсыз, жалпы не керек деп арасындай, иә, еркелетіп, анашым, күнім, жаным, әлемде не қандай жақсы сөз бар, сол сөзді айтып, көңілін марқайтуға тырысамын. Ол кісі кейде, ана көңілшен кісі кейде жылап қалады. Иә, ата-анаға баласының үнемі көңіл бөліп тұратыны, жақсы сөз айтып тұратыны ең жаңағы бағалы сыйлық, одан асқан жаңағы сыйлық жоқ шығар ата-ана үшін, иә, расымен де. Сондықтан үнемі ата-анамызды жаңағыдай еркелетіп отырайық, иә. Енді Шарапа, біздің хабарымыздың аяқталуына білесіз, хабарымыз аяқталуға жақын қалды. Хабарымызды қорытындыласақ. Иә. Өзіңізден бастайық. Енді әрине бала демей, үлкен демей, кіші демей, қарт демей, әрине көңіл бөліп еркелеткенге не жетсін. Мысалы, менің өзімнің екі ұлым бар. Осы мама не керек? Үлкен адамдардан сұрап отыру керек. Жағдайың қалай, денсаулығың қалай, мама не жағдай, не қажет, бір жерге мысалы демалдырып келейік па, не жетіспейді, бір жерің ауырып тұр ма, или больницаға жатқызайық па, аурухана көрсетейік па, мама неғін демейсіз деп, соны жиірек сұрап, ата-анадан көңіл бөліп сұрап отырса, ол әрине ата-анама. Кейде қош балалардың уақыты жоқ, мазасын алмайын деп, біз бір жөні болар деп расында да. Кейде айтпай қаламыз. Мысалы, мен өзімде жас болдым. Кейін кезде кейде өкінем шіркін ай, сол кезде әкеміздің де шешемізде жағдайын сұрап, біліп, не жағдай, курортқа барасың ба, не істейік деп бір дөр кезінде сұрамай қалғанымыз ай деп, мен кейін кезде көп өкінем. Сондықтан менің жастарға айтатыным, қартейде үлкен кіші бар жоқ демей, әке шешенің көңіліне қарап, не керек, не жоқ, бәрін біліп, сұрап отырса, дер кезіне көмекке келіп отырса, әрине әке-шеше марқайып, қуанып қалар еді. Дер кезінде мысалы қатты ауру болатын болса, ауруын дер кезінде емдеуге болады. Шарапа, енді жастарға не айтасыз? Қалай еркелету керек? Оның еркеліктің де өз бір шегі бар, иә? Иә. Еркеліктің осы басталғалы айтып жатырмыз ғой, әр нәрсенің тек еркелік емес, ашудың да, күлкінің де, мына еркеліктің де бәрін шегі болады. Бірақ орны менен, уақыты менен болсын. Болу керек. Рахмет, Шарапа. Ақнұр, қысқа да нұсқа айтсаңыз, қорытынды. Енді еркелік демекші, еркелеудің өзі бір тәрбие шығар мүмкін кейбір адамдар үшін. Кейбір адамдар қатыгездеу келеді, соған қарай еркелетіп, ондай адамдар жұмсартқанда дұрыс. Еркелетуді жақсы қабылдаймын негізі өзім.
бірақ шектен тыс еркелетіп кетуге де болмайды. Жалпы ата-ананың көзінше оның өзі ұят болады, бірақ баланың көзінше де болмайды деп ойлаймын. Балаға да. Расымен де, қымбатты көрермендер, Ақнұр өте дұрыс айтып отыр. Шарапамыз да жаңа айтып кетті. Расымен де, еркелеу керек, еркелету керек, және де тек қана сол орнымен болғаны дұрыс дегіміз келеді. Сіздерге алғыс білдіреміз бүгін уақыт бөліп студиямызға келгендеріңізге. Қымбатты көрермен, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Тек аман саулықта жүздесейік. Біздер ризамыз. Рахмет.